Қатарымызға жаңадан қосылып, біздің арнаны тамашалап отырған барша көрермендерге қайырлы таң деймін. Ардақты ағайын, дәл қазір қонағым келіп жайғасып үлгерді. Олай болса қонағыммен таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Мұхтар Әуезов атындағы драма театрының актері, яғни Алмас Шайхметов келіп отыр. Олай болса қарсы алыңыздар. Алмас, ассаламу алейкум. Уағалейкумассалам. Қалайсыз? Көңіл күйіңіз қалай? Аман есен. Біздің студиямызға жақсы жеттіңіз бе? Жақсы жеттік. Ауа райы да өте керемет. Барлығы дұрыс. Сіздер шақырды дегеннен кейін алып іші осында келдік. Шақырғаннан қалма дейсіз ғой. Шақырғаннан қалма, шақырғанға барма деген сөз бар емес па? Алмасын, енді жалпы театрдасыз. Өнер әлеміне қалай келдіңіз, содан сұрайықшы. Өте әдемі сұрақ, өте жақсы сұрақ. Өнер әлеміне осы Алматыға негізі өзіңіз жақсы білесіз ғой, сонда Семей облысы және Үржар ауданы Көктал ауылының тумасымын. Сонау Абай атамыздың туған жерінен. Енді сол жақта көптеген жаңағыдай өзіңіз білесіз өнерлі балалар боп үйім құрып, сол жерде біздің ұстаздарымыз бізді тәрбиелеп, өздерінің бізге үйреткен жаңағыдай әндерімен, білімдерімен, барлығымен бізді осындай деңгейге жеткізді. Әрине, ол кісілерге алғысымыз шексіз. Сол жақта жүріп, енді өзіңіз жақсы білесіз, кішкентай кезімізден бастап ән айттық. Ән айта жүріп, жаңағыдай сахнаға шықтық. Көп деген жаңағы бізде сонар ансамблі деген болған. Сол сонар ансамблімен көп деген райондарда араладық, жаңағы облыстарда көп деген ауылдарға бардық. Жаңағы Өскемен бар, Семей бар деген сияқты. Сол жақтардан енді аралап жүріп, көзге түстік. Содан кейін өрбіп осы 9-шы класс оқып жүргенде осы Алматыға келіп бір ағамның тойында 50 жасында Сақатай деген ағам, сол кісінің тойында өлең айтып тұрған жерімде есім Сегізбаев дегенді барлықтарыңыз жақсы білесіздер, қазақтың майталманы, өзіміздің бір тұтатын ағамыз. Сол кісі келіп дауысыма қатты ғашық болып, ол кісі ұнатып мені, балам, сенің атың кім, сенің дауысың жақсы екен, фактураң бар екен, бойың ұзын екен деп, сен осындай осы біздің Алматы қаласында жаңағыдай Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясы бар, соған түсуге қалай қарайсың деген маған бір ұсыныс келді. Енді ол кезде Алматыға ары кеткенде бір екі рет келген шығармын өмірімде. Енді барлықтарың жақсы білесіздер, ауылдан шықпаймыз. Соң келген сәтінде сол кісі сөйтіп көптеген немелер қойғаннан кейін, енді аға құдай қаласа келерміз, 2 жылдан кейін бітіремін 11-ді. Содан соң бір келіп қалармын деген бір ойым болды. Бірақ енді өзімнің арманым баяғыдағы военный адам болсам деген арманым еді. Сол кісінің әрине қолдауымен келдік. Ол кісі осы 11 бітіргеннен кейін келіп, алаға біз келдік, енді не істейміз, қандай бағдар бересіз бізге жаңағыдай деген ойлар түсті. Ол кісі жаңағыдай осындай жаңағыдай Абай атамыздың болсын, Мұқағали ағамыздың болсын, жаңағы көптеген өлеңдерін, поэзияларын, жаңағы қара сөздерін мысал дейміз ғой, барлығын жат, осын жатты деп айтты. Ол сол кісінің нұсқауымен жаттадық. Әрине, ол кісі осы мені осы академияға алып келген сол кісі деп ойлаймын. Егер мен ол кісіге сол тойда жолығып, сол кісі мені көрмегенімде, онда мен кім біледі, актер болмас па едім деген бір ой туады. Әрине, Аллаға шүкір, қазір театрдамыз. Енді театрдағы ең алғашқы сомдаған рөліңіз қандай болды? Ең алғашқы сомдаған рөлім, әрине, ол естен кетпейді. 2006 жылы өзіңіз білесіз. 2006 жылы осы Қазақтың мемлекеттік қара шаңырағы, мынау біздің мемлекеттік академиялық драма театрына 2006 жылы студент кезімізден бастап орналастық. Еркебұлан Дайыров деген менің досым екеміз, жаңағыдай группа баласым. Екемізге алғаш рет келген кезде екемізге берілген рөл ол жерде Дулат Исабековтың актриса спектаклін жақсы білесіз, сол жерде Ерлен деген рөлді берді. Ерлен 2 дейді. Соны берді. Әрине, оның режиссері Нұрлан Жұманиясы деген біздің Астана театрында қазір режиссер, Қуанышбаев атындағы театрда. Сол кісімен жұмыс істедік, өте қиналдық. Өзіңіз білесіз, студент кезде ондай үлкен рөлдерді, басты рөлдерді беру, ол біз үшін өте бір үлкен сынақ болды. Әрине, таяқ жеген кездерімізде болды. Жаңағыдай бізді көптеген адамдар, ой, мына баланы қайдан алғасыңдар дегенде сөздер болды. Ол рас енді, оны мойындау керек. Бірақ әрине, өз-өзіңді қамшыламасаң, сенен актер шықпайтынды, оны барлығымыз жақсы білеміз. Сол себептен әрине қамшыладық, еркелеген екеміз бір состав болдық. Жаңағыдай екеміз бір-бірімізге, сен мына жерін бүйтсеңші, мына жерін бүйтсеңші деген бір пікір, ойлар болды. Әрине, ризамын, сол спектакль өте бір жақсы шықты. Әрине, қазір ол спектакль тоқтап қалды.
Одан кейінде көптеген рөлдер ойнадық, өзіңіз жақсы білесіз. Одан мынау Мұхтар Әуезовтің Абай спектаклінде Айдар басты рөл, Еңлік Кебекте Кебек. Одан кейін мынау барлықтарыңыз жақсы білесіздер, Нұрлан Оразалиннің Шырақ жанған түн деген спектаклінде Таңаттың рөлін ойнап шықтым. Сол спектакльдің арқасында осы 2013 жылы біздің Қамал Қармысов атамыздың атындағы 100 жылдығына арналған Көктем фестивалінде және лучший актер года дейміз ғой. Ең үздік ер адам бейнесі жүлдесін жеңіп алдым. Жалпы театр сізге қаншалықты қымбат? Театр маған өте қымбат, өйткені осы театр мені тәрбиеледі. Мен студент кезімнен жаңа айта кеттім сізге. Студент кезде бәріміз жақсы білеміз, ол жерде атырып өгенеміз ғой. Ал театрға келіп үлкен-үлкен рөлдерді сомдаймыз. Сол кезде маған театр өте үлкен тәрбие берді. Маған ақылшы болған ағаларым да бар мысалы. Ерлан ағаларым бар, Бекжан ағаларым бар, Азамат сатып алды мысалы. Өзіміздің достарымыз Берік Айтжанов мысалы, көптеген ағаларымыз мысалы, үлкен буын ағаларымыз мысалы, Азаналы ағалардың өздері бізге тұлға. Сол себептен сол кісілерге қарап біз ой түсейміз, сол кісілерге қарап біз бой түзейміз деген сияқты. Әрине, ол кісілердің бізге берген тәлім-тәрбиесі, театрға кіргендегі ол кісілерге деген сенің амандасуың, өзі мәдениет деген театрдың табалдырығынан басталады дейді ғой, киімділіктен басталады деп айтып жатамыз. Мынау кезінде ұлы адамымыз айтып кеткен екен, біздің ағамыз, әрине, барлықтарыңыз жақсы білесіздер, Белинский деген сахналық өнер рахымсыз қасқағым саттың өнері дейді. Сол себепті мынау әрине, бұл қасқағым саттың өнері. Сен бір нәрсеге жетіп үлгермесең, сен еңбектенбесең, ешқашан сен оған жете алмайсың. Өйткені, мысалы, сіздің артыңыздан да ертең жастар келеді. Сізді басып, озып қояды. Сол себептен сізге берілді ме уақыт? Сізге берілді ме мүмкіндік? Сол сәтті сіз пайдалануыңыз керек. Тек қана еңбек. Әзірге сізге не тілейміз? Әрқашан бақыт тілейміз. Әрқашан жақсылық тілейміз. Осы театрда өркендеп өсіп, мына халықтың мақтанышына айналар, халықтың бетке ұстар бірегей мықты актер болуыңызға біз де тілектеспіз. Бәрекелді, айтқаныңыз келсін. Көп-көп рахмет. Ардақты ағайын, бүгін біздің студиямызда болған актер Алмас Шайхметов. Ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Біздің арнамыздан алыстамаңыздар.